Бүгін Орал темір жол бекетіне тұлпар тальго пойызының алғашқы рейсі келіп тоқтады. Астана Орал бағытындағы жүрдек пойыз қаштықты бір тәулікте еңсеріп, жол жүру уақыты 14 сағатқа қысқарған. Желмен жүйткіп жеткен темір тұлпарды оралдықтар салтанатты түрде қарсылады. Тұлпар тальго пойызы отандық зауытта жасалған басты артықшылығы жүрдектігінде. 27 вагонның 22-сі жолаушыларға арналған, 2-у дамхана, 3-у техникалық. Әр купеде барлық жайлылық қарастырылған, Wi-Fi желісі, жуынатын орын және ауа тазарту жүйелерімен қамтамасыз етілген. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі жолаушыларға да қолайлы жағдай бар. Тұлпар тальго вагондарында гранд-класс, бизнес-класс вагондары бар. Мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған купе бар. Бұл купе кеңдеу болып келеді, жаңағындай өздерінің коляскалармен кіретіндей кең есік, кең купе. Қасында өзімен бірге баратын сопровождающий адамға орын бар. Жолаушыларға өте ыңғайлы пойыз деп ойлаймын. Билет құны купеге 9102, люкске 17623 теңге. Орал-Астана бағытындағы пойыз тақ күндері қатынайтын болады. Жолаушылар тасымалының тиімділігін арттыру мақсатында Ресей мен Қазақстан шекараларынан өту кезіндегі тексерістер алынып тасталған. Бүгін алғашқы рейспен Елордадан Оралға 50-ден астам жолаушы келді. Тальго пойызбен бірінші рет мініп келе жатырмын. Астанада да бірінші рет болдым. Маған мына пойызды өте ұнады. Уақытымызды үнемдедік біздер. Мен мысалы ана пойызбен ертең келетін едім, мен ауыстырдым да мынаған міндім, тез келіп қалдық. Қақым көтермесе осы жол ақысын, біздер жүреміз осы пойызбен. Ал 26 қыркүйек күні кеште Алматыдан қозғалған тұлпар тальго пойызы ертең сағат таңғы 9:30 Оралда болмақ. Бұл жүрдек пойыз екі қала аралығына жұп күндері қатынайды. Гүлжаз Баделова, Рүстем Ешанов, Нұржан Ғимранов, Қазақстан, Орал.